Дінтанушылардың форумы несімен ерекшеленді? Биылғы форумның аты «Зайырлы мемлекет және жоғары руханият болашақ ұлт тұтастығының платформасы» деп аталып отыр биылғы форум. Және тағы бір айта кететіні, бұл форумның алдында екі күн дін мәселелері бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыс топтарының өкілдерімен семинар өткізілді. Оның артынша мынандай форум өткізіп отыр. Бұған дәстүрлі түрде бұл форумға жыл сайын дін танушылар келеді, және әртүрлі діни ағымның өкілдері қатысады, және осы тікелей мемлекет дін саласындағы мемлекеттік саясатты жергілікті жерде жүргізетін басқарманың, орталықтардың өкілдері қатысады. Сондықтан енді мынау бұл саладағы саясатты атқаратын жүргізетін өкілетті орган дін істері комитеті, бұл Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігіне қарасты мекеме. Әдетте бұл форумда олар өздерінің істеген жұмыстарына есеп беріп, және болашақта не істейтіндігін ақылдасады. Сонымен қатар мынау бағдарламасына сәйкес әртүрлі осы саладағы мамандар өздерінің пікірін білдіріп жатады. Сондықтан бұл форумның жалпы берері көп, келген адамдардың алары көп. Яғни сол жергілікті өңірлерге барғанда олар өздерінің жұмысы үшін қажетті әдіснамалық, әдістемелік нұсқаулықтарды, жетекшіліктерді, негізгі ойларды түйіндеп қайтады. Сол сияқты дінтанушы ғалымдардың өздері де ары қарай осы отандық дінтану ғылымын одан ары қарай жетілдіру, дамыту мәселесінде қажет теориялық алғышарттармен қатар бір белгілі дәрежеде практикалық ұсыныстарды да өзіне алып қайтады. Ал жалпы әрбір баяндамашының ұсыныстары форумның соңына қарай бәрі жинақталатындығы, практикалық рекомендациялар, ұсыныстар ретінде дін істері комитеті өзіне жинап алады. Сондықтан оның пайдасы, тиімділігі жоғары деп ойлаймын.